Кеше үкімет мүшелері тұрғындар мен кәсіпкерлердің несиелік өсімпұлдары кешірілетінін хабарлады. Оған кімгер ілігеді, кімгер ілікпейді. Шенеуніктердің тілімен емес, барынша түсінікті етіп жеткізуге тырысайын. Сонымен, Азаматтық кодексте белгісіз күштердің салдары деген бар. Онда үш жағдай қарастырылған. Төтенше, ырыққа көнбейтін және қатыстылық. Қазіргі біздегі жағдай тармақтың екіншісіне жатады. Яғни, пандемия мен эпидемияның алдын алу мүмкіндігінің жоқтығы. Заң бойынша форс-мажор кезінде бір қатар жеңілдіктер жасалады. Яғни банктен қарыз алғандардың келісім шарттары төтенше жағдайға дейін жасалып, кейін пандемияға байланысты табысынан айрылса, амнистияға ілгет демек несиелік өсімпұлы кешіріледі. Ал егер қаржылық ұйымнан қарыз алушы жұмыстан босатылмай, төтенше жағдай төлем қабілетіне әсер етпесе, онда форс-мажорға сілтей алмайды. Демек өсімпұлды төлеуге міндетті. Ескертетін бір жайт, егер банк немесе микроқаржы ұйымдар алдындағы несиелік берешек, қайталап айтайын, несиелік берешек эпидемияға дейін және төтенше жағдай жарияланғанға дейін қалыптаса, ол кешірілмейді. Жеңілдік 15 сәуірге дейін жалғасады. Айта кетейін, бұл тек банк алдындағы борышқа қатысты емес. Жаңа норма қарыз беретін барлық қаржы ұйымдарына қолданылады. Яғни ломбардтар мен өзге де микрокредиттік мекемелерде пайыз қоса алмайды деген сөз. Ал кәсіпкерлер үшін несиелік төлемдерін 90 күнге шегеріліп, бөліп төлеу мүмкіндігі берілді. Я осыған байланысты төтенше жағдайға байланысты банктік берешекті кешіру жалғасуы мүмкін бе? Дәл қазір Skype арқылы байланысқа шығып отырған Меруерт Махмутовадан білейік. Сәлеметсіз бе, Меруерт ханым? Сәлеметсіз бе. Төтенше жағдай тағы бірнеше айға созылатын болса, табысынан айрылғандарға өсімпұлды кешіру жалғасуы мүмкін бе? Жалпы ол біздің экономикаға қалай әсер етеді? Әрине, экономикалық даму Су биылғы жылға болжам бойынша, үкіметтің болжамы бойынша 3.8% деген сол экономикалық даму болмай өсу дайындайды дегендей тілегендей бүгінгі жағдай сондай болжам жасауға келтіреді. Сондықтан әрине бізде үкіметтің дағдарысқа қарсы бағдарламасы бойынша бізде үкімет Ал өсімпұлды кешіред дегенді естіген адамдар табысынан айырылмаса да, несиелерін уақытылы төлемей қойып, немесе сол уақытта берешек артып кетпей ме? Қалай ойлайсыз? Анығын айту керек, несиені алған несиені азаматтарда бизнесті аяғы толық төлеу керек. Бірақ оның үстіне төленетін айыппұлға төмендейді. Артық төлем проблемасы бар. Сондықтан негізі ең біріншіден әр азамат болсын, бизнес болсын, банктен анықтап алу керек. Қаншалықтай банк олардың келісім шартына өзгеріс қабылдайды. Әйтпесе екі жақта қол қойған келісім шарт бар, сол келісім шарт іске қосылу керек. Сондықтан банктер осы бүгінгі күнгі өзгерістерді олар тыңдамауы да мүмкін. Сондықтан ең біріншіден қазір соны анықтап алу керек деп ойлаймын. Я мен бағана ғана өзім айтып өттім, жалпы бұл амнистияға барлығы ілікпейді, тек қана осы табысынан айырылғандар және жұмыссыз қалғандар, немесе жарты күндік жұмысқа ауысқандар ілігуі мүмкін. Ал табысына әсер етпесе, демек олар өсімпұлды уақытылы төлеуге міндетті. Енді қарап отырсақ, Грузиядағы ірі банктер коронавирусқа байланысты несие бойынша төлемдерді мамыр айына дейін төлемеге рұқсат берген, яғни 3 айға созған. Олардың тәжірибесін негізге алуға бола ма? Негізі бізде соңғы жылдары банк секторының тұрақтылығына үлес қосатындай бюджеттен банктерге былайша айтқанда жеңілдеткен қарыз берілген еді. Ол 254 миллиард осы соңғы жылдардың ішінде 17-18 жылдарда. Сондықтан қарап отырсақ бізде ең біріншіден үкімет банк секторына ірі бизнесқа жәрдем көрсетеді. Сонда азаматтар мен кіші бизнес
бір көзгі көрмейтіндей, айтатындай жәрдем көрмей жатыр. Сондықтан менің ойымшы, бұл осы саясатты қабылдап жатты, бәші айтқанда көз қарасты, соны өзгерту керек деп санаймын. Демек, менің ойымшы, оны арыде жалғастыру керек. Әрине, қазір дағдарсы ертең күні бітеді деп, ешкім дағы айта алмайды. Елғы жылы бюджеттағы, жалпы ішкі өнімдағы болжамдағандай іске қосылмайды деп ойлаймын. Сондықтан әрине, ең біріншіден азаматтардыңдағы жағдайына ол әсерін білдіреді. Бүгінгі таңда енді осы төртінші жағдайға қарсы бүкіл бизнес, әсіресе енді орта кіші бизнесқа ол алып қалатын тиеді. Бәрі офистарын жауып, бәрі қандай жұмыс мүмкіншілікті шектеу керек. Сондықтан әрине ол олардың кірісіне, азаматтарға төлейтін қаржысына бәріне әсерін білдіреді. Сондықтан оған енді біздің елдегі банктердің мүмкіндігі бар ма? Әрине осы соңғы жылдарда, тіпті 10 жыл деп айтайық, 2008-2009 дағдарысына қарсы бізде үкіметтен қаржы алған бірінші банктер. Сондықтан банктерде бүгінгі таңда біраз өздерінің елдің алдында жауапкершілігін сезіп, осындай өздерінің пайдасын төмендетіп, азаматтардың алған қаржысына қарсы бір келісім шарттарды қайта қарап, осы қаншалықтай олардың жағдайын жеңілдетуге болады, соны қарау керек деп ойлаймын. Кеше ғана біздің арнамызға арнайы сұхбат беруге келген Атамекен кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов осындай қиын жағдайда ұлттық банктің базалық мөлшерлемені өсіріп жібергенін сынға алып, ашық мәлімдеді. Оның айтуынша, жаңа ставка бизнестің құлдырауына себеп болады. Дәл қазір пікірін тыңдайық. Базалық мөлшерлеме өскеннен кейін жаңа займдар 17%-ға дейін көтеріліп кетті. Бұл шара тиімсіз, яғни банктердің жаңа өнімдері қымбаттап кетті. Бұл бизнеске қолайсыз, өзге елдер базалық ставкалар мүлде алып тастады. Біздің негізгі сауда серіктесіміз Ресей өзгеріссіз қалдырды. Бұл мәселе бойынша саяси шешім қабылдануы керек. Я қазір қарап отырсақ, мысалы, қазір ақы және бір қатар өзге елдер экономикалық қиын ахуалды ескеріп, базалық пайыздық мөлшерлемені төмендетіп жатыр. Сіздің ойыңыз шауса, Абылай Мырзахметовтың ойын қолдауға қолдау дұрыс па? Қолдау қажет пе? Әрине, Мырзахметовтың ғана ойы емес, өзім соңғы аптаның ішінде көп сұхбат беріп, әрине, бүкіл орталық банктер сол базалық пайызды төмендетіп жатқанда біздің ұлттық банк ол бізді көтеріп жіберді 12%-ға дейін. Ол экономикалық қаржыландыру, бизнесті қаржыландыру пайызы ұлғайған деген былайша айтқан белгі. Сондықтан бұны төмендетпей бізде экономиканы қаржыландыру мүмкіншілігі бүгінгі таңда шектеліп отыр. Ал енді алдағы уақытта еліміздегі қаржылық ахуал қалай өзгеруі мүмкін? Алдағы уақытта еліміздегі қаржылық ахуал қалай өзгеру мүмкін? Әрине, жалпы экономикаға байланысты, біздің экономика дамып жатқанда бизнестің дағы, азаматтардың дағы экономикалық мүмкіншіліктері ұлғайып жатады, дамып жатады. Бірақ біздің жалпы өзіміздің еліміздің экономикасы тікелей мұнайға байланып отыр. Мұнайдың бағасы енді 35 доллар баррель үшін, ол 20 долларға да баррель мүмкін дегенде болжам бар, Goldman Sachs-тың мысалы. Сондықтан жалпы экономикамыздың жағдайы болып, бизнестің дағы, азаматтардың дағы экономикалық мүмкіншілігі жағдайы тікелей соған бар. Және соңғы сұрақ, жалпы мынау қарап отырсақ, сіздің ойыңызша енді Ресейде коронавирус жұқтырғандар саны 100-ден асты, бірақ олар төтенше жағдай енгізбей отыр. Неге деп ойлайсыз? Сіздің пікіріңізше? Менің пікірімше, бұл енді әр елдің өзінің қандай саясат пайдаланады, соған байланысты. Өзім бүгін мысал ретінде Сингапурды келтіріп жатырмын. Бізде күннен күнге кісілердің вируспен табылған кісілердің саны ұлғайып бара жатыр. Ол кісілер қай жерде қызмет етеді, олар кіммен кездесті. Сол мүддем бізде ақпарат жоқ. Сондықтан Сингапурды мысал ретінде пайдалансақ, олар әр азамат туралы ақпарат таратып, олар қай жерде тұрады, сол маңайда олармен былайша айтқанда кездесетін кісілер кім болды, олардың дағы ауруы қандай мүмкіншілік
қандай соның бәрін ашып отырды. Бізде қарап отырсақ, ешқандай ондай ақпарат таратылып жатқан жоқ. Сондықтан ертеңгі күннің саны 1000-ға бара ма, 2000-ға бара ма, соны қазір ешкім де ғана қайталмайды. Сондықтан менің ойымша, әзірше қабылданып жатқан іс-шаралар жеткіліксіз. Жеткіліксіз және де ашықтық та жетпейді. Кісілер өзінің рискіне ғой. Ертеңгі күні ауыратындай мүмкіншілігін бағаламай отыр, сезінбей отыр, түсінбей отыр деп айтар едім жалпы айтқанда. Кеше көшелерді қарасам, кафедардың бәрі жұмыс істеп жатыр, бизнес центрдердің кісілер жүр. Сондықтан әрине бұның бәрі де ертеңгі күні қаншалықты ауыр болып шығады, сол және де біздің денсаулық саласы қаншалықты оларды емдейтіндей мүмкіншілігі бар, сол әрине қанша ұзақ осы мәселе созылатынына әсерін білдіреді. Түсінікті. Расында да қазір біздің халық әлде бұл індеттің қауіптілігін түсінбей жатқан сияқты, сондықтан біздің халқымызға жалпы қауіпсіздік шараларын сақтап жүруді кеңес беруден жалықпаймыз және қайта-қайта айта беруге дайынбыз. Рахмет пікіріңізге, байланысқа шыққаныңызға аман болыңыз. Рахмет.